Бәріңізге достар, мен Рома. Бүгінгі видеода, достар, мен сіздерге бір кланды көрсетемін, достар. Так, күте тұрыңыздар. Иә, достар, міне легенда деген осындай не. Мен ашқан жоқпын, әйтеуір орыстардікі. Ішінде қазақтар, қазақтар да болсыншы дедім да. Осындай нені ашып тұрмын. Күн баршы. Иә, достар, міне гигант ашылды. Бағана ғана ашылғанда. Міне. Мынадан көре салыңыздар, осылар ашылған. Осындай нелері. 22 нем бар. Короче, кланның аты Л точка Е точка Г точка Е точка Н точка Д точка А. Солай, достар. Енді, достар, мен ақшам сыймай атты, сондықтан мынандайларды включить етіп отырмын. Короче айтқанда, зажирать етіп отырмын. Осылай алдық. Билет бой жасап жібереміз ба, достар? Жоқ әлде қалай? Жасамай ақ қояйық па? Достар, мына тас, ниндзя тасбақалар күшті екен, достар. Тасбақа дегенде мынандайлар. Тасбақа ұқсайды. Тасбақа ұқсайды. Кешіріңіздер, достар. Мен көптен бері видео түсірмедім. Неге десеңіздер, достар, менде видео түсіруге мегабайт болғаным жоқ. Достар, айтпақшы, достар, күте тұрыңыздар. И, достар, айта берейін. Достар, маған тезірек кішкене 60-тай бір не подписчик жинап беріңіздерші, өтінемін. Әйтпесе, егер жиналмаса, достар, мен ютубтан кетіп қалатындай бір жағдай болады, достар. Тез тезірек жинап берсеңіздер, достар, өтінемін. Маған бір баланы тегін пиар жасаған Нурик бала деген. Ол балаға да рахмет. Бірақ, достар, маған подписчик әлі аз, өтінемін, достар, маған жинап берсеңіздер. Әйтпесе ютубтан кетіп қалатын сияқтымын. Солай деді ағам. Ютубтан кетіп, ютубтан кетесің. Тезірек бәрісіне подписчигің болмай, көп болмайды деп маған ұрсады. Сондықтан подписчигін көбейтіп берсеңіздер, өтінемін, достар. Ағам айтты, егер подписчик нет, сен бәрібір ютубтан ақша таппайсың, ол саған тамақ бермей, ол саған тамақ бермейді деп маған айтты. Достар, мен солайша осылай айтып тұрмын сіздерге. Маған айтты, тезірек андай подписчигіңді көп қылдырып ал, бәрібір сен неше бір ай болды сен ютубқа келгеніңе, әлі бір 40 подписчигің жоқ деп маған айтты. Сондықтан, достар, маған жазылып кетсеңіздер. Достар, сіздерге 10 секунд беремін, тез-тез жазылып кетіңіздер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достар, сіздер болдыңыз, подписаться еттіңіз деген ойдамын. Же, достар, маған бір бала ғана жаман коммент жазды. Міне, достар, видео фу деп жазып жіберді. Жарайды, лайк басып. Бұл бала маған күнде неше түрлі жазады, неме өздеріңіз де комменттен көресіздер. Сосын, достар, мына Әмір ютубер деген Каналға жазылып кетіңіздер, 15 подписчик. Видеолары күшті, интро жасай алады. Маған да интро жасап берейін Бүгінгі деп. видеода бір балаға пиар жасайтын боламын. Өтінемін, достар, жазылып Өте Рамазаннан оның подписчигін қайда, маған интро жасашы, WhatsApp нөмірі бердім, бәрін бердім, достар. WhatsApp нөмір осы адамға жазыла өтініш. Егер пиар керек болса деген кейін 100 подписчикқа жетсе, пиар 80 теңге көтеріледі. Лайк, подписка жасаймыз, өтінемін, жазыламыз. Ешқай жастық қойғанмын. Достар, мен өтінемін, арманым айнытпаңыздаршы, достар. Менің арманым ютубер, достар. Өтінемін, достар, жазылып кетейік. Так, күте тұрыңыздар. Болды, достар. Короче, достар, менде осындай нелерім бар. Skywars. Үш адамға пиар жасағанмын. Короче, достар, осындай нелерім, жазылып кетіңіздер, өтінемін. Бір аламға да көп, бір балаға дейін. Короче, соны айтайын деп едім. Сау болыңыздар. Кланға кіруді ұмытпаңыздар, достар, жаңа көрген шығарсыздар. Видеоның басында 34 подписчик. Достар, мен өтінемін, маған подписчикті 60-қа дейін жинап берсеңіздер, сіздерге де пиар жасайтын боламын. Маған тіркеліп подписчигімді 60-қа жеткізіп берсеңіздер, комментқа жазғандардың бәріне пиар жасаймын. Сау болыңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Қазақ ютубын дамыта берейік. Жазылып кетуді ұмытпаңыздар, лайк басып. Жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Әйтпесе, достар, мен сервер видеодан ютубтан кетіп қалатын секілдімін. Ағам айтты, әйтпесе ютубтан кетесің деді. Соны айтайын деп едім, және де қош сау болыңыздар. Десең ойнайтын, сау болыңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін, қазақ ютубын дамыта берейік.